Саламатсыңдар ма, құрметті екінші сынып оқушылары. Сендермен бүгін біз қазақ тілі сабағымызды бастаймыз. Сабақтың тақырыбы «Мен не үйрендім». Сабақтың мақсаты күнделікті өмірде кездесетін жағдаяттарға байланысты өзара сұхбаттасу. Мұғалімнің көмегімен оқыған, тыңдаған және аудиовизуалды материалдар бойынша жоспар құру. Және тірек сөздерді пайдалана отырып, мазмұндама жазу. Қына тасқа бітеді, білім басқа бітеді демекші балалар, біз сендермен бүгінгі мына сөз жұмбақты шешейік. Айтылған ойды білдіретін тілдік бірлік. Қабарлы сөйлемнің соңында қойылатын тыныс белгісі. Неліктен сұрағына жауап беретін мәтіннің түрі. Автордың айтқысы келген негізгі пікір. Жарайсындар, балалар, біз осы сөз жұмбақтың жауабын дұрыс таптық деп ойлаймын. Ал енді, балалар, біз сендермен менің мектебім бөлімі бойынша қандай сөйлемнің түрлерімен таныстық. Яғни ол қабарлы сөйлем, сұраулы сөйлем, лепті сөйлем. Ал, балалар, сендерменен бірлесе отырып, кім тапқыр ойынын ойнайық. Оқулықтың бетіндегі бірінші жаттығуды қараймыз. Берілген сөздерден 4 сөйлем құрап жаз. Тиісті тыныс белгілерін қой. Бірінші, па алыс мектеп оқитын сен деген сөздерден сөйлем құрауымыз керек. Екінші, әдепті балалар қандай сөздерінен сөйлем құрауымыз қажет. Ат қоюға, мәтінге болады сөздерінен сөйлем құрауымыз қажет. Баласы аюдың не сөздерінен сөйлем құрап жазуымыз керек. Жарайсындар, балалар, сендерді кім тапқыр ойыны арқылы сөздерден сөйлем құрап жазды деп ойлаймын. Енді бірлесе отырып, жауабын тексерейік. Сен оқитын мектеп алыс па? Қандай балалар әдепті? Мәтінге ат қоюға болады. Аюдың баласы не? Жарайсындар, балалар, сендердің де жауаптарың сәйкес келеді деп ойлаймын. Ал енді, балалар, сюжет бойынша диалогты дұрыс құрастырайық. Үлкен рахмет, мен сізге жедел хат әкеп тұрмын. Бұл кім? Мінекей, балалар, осы сөздерден диалог құрастыруымыз қажет. Жарайсындар, балалар, сендердің диалогтарың менімен сәйкес келеді деп ойлаймын. Олай болса, жауабын тексерейік. Ал, балалар, жауапты дұрыс тексере отырып, диалогты қалпына келтіріп, жазайық. Бұл кім? Мен сізге жедел хат әкеп тұрмын. Үлкен рахмет. Ал енді, балалар, ойынды жалғастыр ойынын ойнаймыз. Оқулықтағы 4-ші жаттығуға назар аударайық. Мұғалім менің мектебім өлеңін жатқа жазуды тапсырды. Өлеңді жатқа жазу үшін алдымен, сонан соң, сонан кейін, ақырында не істейсің? Өлеңді қалай жатқа жазады тақырыбында әңгімелеу мәтінін құрастыру керек. Мәтінді алдымен оқып, не туралы оқығанымызды көз алдыма елестетемін сөйлемінен бастап жазайық. Жарайсындар, балалар, сендердің де әңгімелеу мәтіні туралы жазғандарың менімен сәйкес келеді деп ойлаймын. Олай болса, алдымен мәтінді оқып, не туралы оқығанымды көз алдыма елестетемін. Сонан соң қайталаймын. Сонан кейін дәптерімді дайындаймын. Ақырында жазамын. Жарайсындар, балалар, біздің әңгімелеу мәтінін құрғанымыз сәйкес келді деп
ойлаймын. Ал балалар, бүгінгі сабағымыз қызықты, түсінікті болды деген ойдамын. Ал балалар, бүгінгі сабаққа белсенділік танытып, қатысып отырғандарың үшін білім гүлі әдіс арқылы бағалап шығайық. Мен өте жақсы түсіндім десеңіздер, мен үшін сабақ қызықты болды десеңіздер, көк гүлге апарып қойыңыздар. Мен сабақты жақсы түсіндім десеңіздер, сары гүлге апарып қойыңыздар. Тақырып бойынша әлі де ізденуім керек десеңіздер, қызыл гүлге апара қойыңыздар. Осымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар, балалар.